Батырдан батыр туар шайқасқанда. Бүгін Астанада әскери қызметшілердің балалары арасында қазақ күресінің турнирі өтті. Еліміздің әр өңірінен келген кішкентайлар 8 түрлі салмақта бақ сынады. Шара тұңғыш президент күнін орай арнайы ұйымдастырылған. Қазақтың болашақ чемпиондары Астанада ұйымдастырылған қазақ күресіне тыңғылықты дайындалып келіпті. Әскерилердің балалары еліміздің әр өңіріндегі 9 гарнизонда шынығып, сол жақта жеңіске жеткен. Қорғаныс министрлігінің бастамасымен 6-дан 16 жасқа дейінгі оқушыларға аймақтарда тегін спорт секциялары жұмыс істейді. Ол жерде балалар қазақ күресі, мини-футбол, үстел теннисі секілді спорттың әр түрімен айналысады. Кішкентайларды түрлі жарыстардың жеңімпазы кәсіби жаттықтырушылар шынықтырады. Болашақ біздің резервіміз, армия орталық спорт клубын резервінда дайындау мақсатында осындай қорғаныс министрінің бұйрығына сәйкес осындай шаралар ұйымдастырылған. Ал Елорда төрінде ұйымдастырылған жас әскер барысы жарысына тек әр аймақтың ең мықты деген 50 шақты оқушысы қатысты. Жарыс 8 түрлі салмақ бойынша өтті. Қазақша күреске келгендердің ең кішкентайы 6 жасқа толыпты. Әскери ата-аналарының әр аймаққа көшіп жүретін қатаң тәртіптегі жұмысына үйренген балалар қайда барсақ та спортты ұмытпаймыз дейді. Мен былтыр осы Астанаға көшіп келдім. Өйткені әкем әскери адам. Ал оның алдында Павлодар облысында спортпен айналыстым 3 жылдай. Айта кету керек, бүгінде қорғаныс министрлігі ашқан спорттық секцияларда әскерилердің 1500-нан астам балалары айналысады. Олардың әр қайсысы қазірдің өзінде республикалық халықаралық турнирлердің жеңімпаздары. Гүлбану Айнатқызы, Нүркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.